Сағындым сізді, жан ана, аңсап жүрмін күндізіңді. Балам деген балтатты жыр сөзіңді. Арманның қиялымен келем ана, қайтадан көрсем екен бір өзіңді. Мен тіріңде білмеппін қадіріңді, жылына бір көреміз қабіріңді. Қайта Аллам ортаға төгермеді-ау, аналық ақ жүректі жарығыңды. Пенделікке салынып аттандаймыз, ананы біздер тауып жатқандаймыз. Бір сөзіне 10 ауыз тіл қайтарып, ақ сүтінің алдында ақталмаймыз. Ей адамзат, қадірле анаң болса, зор бақыт бірге жүріп аман болса, анадан бар жылулық табылады, қуанып, қиналғанда жаның тоңса. Анаңдай бола алмайды өзге ешкім. Анасыз өмір сынын бастан кештім. Анадай ардақты адам табам деме. Анадан ешбір жан жоқ, асқан ешкім. Жылатпа, сызат салма жүрегіне. Қарсы тұрма, екетпе тілегінде. Анаңды аялап өт жылатпағын. Мәңгі жұмақ кілті бар жүрегінде. Ұрса ұрсар, жаман болсын демейді екен. Өткен өмір амал не келмейді екен. Анаңды алып ұшып сағынғанда, жүрек толқып, жан күйін тербейді екен. Ана деген бәйтерек қасиетті, баршаға ем болатын қасиетті. Жер басып жүрген бүкіл адамзаттың мүмкін емес анаға бас имеуі. Ана деген бұлағың ағып жатқан, ана деген алауыт жанып жатқан. Балам адам болсын деп күні түні ақ сүт беріп, әлпештеп бағып жатқан. Ойланыңдар, күніге ойғалыңдар, ақ сүтімен өмірде бойладыңдар. Ана деген өмірдің ақылшысы, ананың ақылына тойған кім бар? Қадірле, аялап өт анаң болса, өмірдің жылуы жоқ анаң солса. Өтсе де дүниеден мәңгілікке, ұмытпа, Құран оқыт жаның болса. Ана үшін өзіңді аямағын, көңіл бөл қолыңдағын аямағын. Осылаймен жүректің тіліменен басымда болған жайды баяндадым. Жылулық, маржан сөзім жетпей тұрған, ақ жарқын сұлу елес кетпей тұрған. Балам деп басымнан кеп сипап тұрған, тек жылуы маған ана жетпей тұрған. Анасымен тілдессе өзге адамдар, сағыныштан жанымды басады ызғар. Өзіңе деген ана сағыныштан, жас боп аққан жанымда қара тұз бар. Суретіңмен тілдесем күніге мен, жаныма жат боп барат күлу деген. Қалаймен сағынбайын айтыңдаршы, сағынған жүрегімнің түбі терең. Қадірін білсекенде өзгелердің, Тәңірім осы меді көздегенің.